Қазақ тілін білмейтін кішкентай қара көздер өсіп келеді. Ата-анасы қазақша сөйлесе де, біраз баланың тілі өзгеге жақын. Өзге тілді тез үйренеді. Себебі не? Баласының тілі қазақша шықпауы көп ата-ананың уайымына айналғалы да біраз болды. Қайтпек керек. Мәселені тілшіміз Шернияз Жалғасбекұлы зерттеп көрді. Ал айтшы, алан, мына қазақша айтшы. Орысшасы қалай? На русском как? Ячик. Я, қазір қарагөздер қазақшаға келгенде кібіртіктеп қалатыны бар, ал өзге тілде сөйлесе көсіле кетеді. Көп баланың тілі кеш шығады, ал уақытылы тіл қатқандары қазақшаға шорқақ. Бұл көп отбасының басындағы жағдай. Біріншіден бүлдіршінің уақытылы сөйлемеуі сезімді шектеп коммуникацияны кенжелететін гаджеттерден. Ал қазақшаны қатыра алмауы қалтафондағы контенттің дені өзге тілдерде болуы. Мамандар осылай дейді. Балалардың бәрін қазір ешкім телефоннан, не болмаса смартфоннан айыра алмайды, өйткені ол қазіргі заманның талабы. Сондықтан біз балаларды жөндейміз десек, әсіресе балабақша жасындағы тәрбиешілерге көмектесеміз десек, балалар көретін мультфильмдер жөнде керек. Мысалы, Ресейдің үкіметі ана Маша Медведь дегенді Голливудта түсірді. Голливудта фильм түсіру үшін білесің, бір фильмнің қанша тұрады. Ал біздегі түсірілген мультфильмдер онымен бәсекеге бара алмайды. Иә, өзгенікі таңсық, өзіміздікі қаңсық. Жарқ-жұрқ еткен түрлі түсті телетуындылар мен телефондағы өнімдер біздің балаларды еріксіз елітіп барады. Сондықтан ұл-қыздарымыз да сол тілдерде сөйлеп жүр. Оған қауқар көрсететін біздегі қазақша контент кенжелеп тұр. Балалардың көріп отқан мультфильмдары шетелдің, неге шетелдікін көреді? Неге десеңіз, ол қызықтырады, сол технология арқылы. Анимация, технология, мынау свет дейді. Немерелерім бар. Соның бәрі қазір орыс тілінде сөйлейді. Неге де? Өйткені қазақ тілінде беріліп жатқан жоқ. Көбінесе шетелдік өнімдерді, мультфильмдерді көреді. Қазақша сөйлеуді уже орысшаны телефоннан үйреніп алды ғой, былай қарасаң. Ешкім үйреткен жоқ ағылшында. Үш немерем бар Алматыда. Біреуі сөйлейді қазақша, а екеуі сөйлемейді вообще. Себебі? Себебі де жаңа көретіннің бәрі орыс тілінде, басқа тілде бәрі. Балаларға арналған ана тілдегі кітап та тапшы. Бар болғанмен барлығына бірдей жете бермейді. Оларды насихаттайтын кітапхана бар да жоқтың қасы. Мәселен, елімізде 4000-ға жуық кітап үйі болса, оның тек 18-і ғана балалар мен жасөспірімдерге арналған. Бұл дегеніңіз 1/100-ына да жетпейді. Бала қазір ұзақ мәтінді шығармаларды көп ұната бермейді. Балаларды қызықтыру үшін 3 секундта ғана уақыт кетеді. Ол кітаптың мұқабасын қарағанның өзінде ол шығармаға қызығады ма, қызықпайды ма бірден біледі. Мынау шрифті үлкен, суреті көп, әртүрлі бояулы шығармаларды ұнатады. Бізде ондай шығармалар жоқ емес, бар дей тұрғанмен әлі де көп жұмыс жасау керек деп ойлаймын. Иә, бұл мәселе бұған дейін де айтылды. Тіпті 2021 жылы балалар әдебиеті жылы деп жарияланғанды. Ертегі жазып балаларға арнап кітап басатындарды, бүлдіршіндерге бейне өнім даярлайтындарды қолдауға қамданған еді. Дегенмен түйткілдің түйіні тарқамай, балалардың тілі қазақша шықпауы әлі де өзекті болып тұр. Ал жауаптылар балаларға арнап қалам қаузағандарды қолдау жалғаса береді дейді. Жылда кітаптар қабылдаймыз және қолжазбалар сатып аламыз. Соның ішінде балалар әдебиетіне басымдылық бізге берілген. Яғни балалар әдебиетінің қаламгерлері өзінің жаңадан жазған шығармаларын министрлікке ұсыну арқылы 16 бетіне 480 мың теңгедей гонорар алатын бюджеті бағдарлама бар. Және де бұрын шыққан кітаптарын қайтадан басып шығару үшін осы бағдарламаға ұсынуға болады. Тек бұл жерде қаламақы төленбейді, қаражат соның басып шығаратын баспаға беріледі. Ал мемлекет және қоғам қайраткері Оразгүл Асанғазы, бабамен жұмыс істейтін мамандар тапшы. Тіліміздің құнары ана сүті мен әке қанынан кейін балабақшада дариды дейді. Балабақшаларда отбасында орыс тілді болып келген қазақтың баласына өзінің ыждихаты мен сабырлығы мен қазақша үйретіп жүрген саусақпен санайтын тәрбиеші бар. Құдайға шүкір бар. Бірақ сол тәрбиеші кім? Соның аты жөнін менімше кез келген министрліктің осы балабақшаға қарайтын адамы, кез келген әкімшіліктің ол облыстық деңгейде білеп, соның тәжірибесін тарату керек.
Ересектер арасында да ана тілінің ахуалы алаңда тарлық. Олай дейтінмез ұлттық статистика бюро жүргізген зерттеуде 100 мыңнан аса қазақ азаматы мемлекеттік тілді меңгермеген айтқан. Яғни өткені өзегінен ажырап ұлттық тілін ұмытқан. Шерне Жалғасбекұлы, Арыстанбек Оспанов, 24 кезет.